Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, жазушы, кәсіпқой спорт журналисі, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген жаттықтырушысы, халықаралық спорт журналистері қауымдастығының мүшесі, жуықта 70-тің жалынан ұстаған Несіп Жүнісбайұлы бүгін ұлттық арнада нұр тілеудің төрінде. Хан талапай. Ой талапай. Ой жарысы болама деген бүгін үмітім бар. Имаш ақынның бір термесі есіме түсіп отыр. Иманғали дедім. Бозбала 15-іңде бұлғақтайсың, 20-іңде жар қойнаған лақтайсың, келген соң одан асып 30 жасқа секірген қой ішінде бойдақтайсың. 40 жас деген нағыз қылшылдаған 50 жас жер ортасы бір аттайсың. 60-та ары демес, бері демес салдырған алақанға сылаптайсың. 70-те жан жақтысың, жетілесің. Шешуін таптырмайтын сұрақтайсың дейді. Сол шешуі табылмайтын 70-мен құттықтай отырып, сол шешуін іздегім келгендегі кездесу деп қабылдауыңды өтінем. 40 жылдан астам ғұмыры осы спорт саласында өтті ғой енді қалай болғанда да. Одан артық болудық деймін, мен сәл-сәл қателесуімдік деймін. 45 жыл. 45 жыл. Иә. Осыған сан рет айтылған шаруа шығар, өзі келудің себебі мен білетінде ғана ма жоқ, мен білмейтін бір сырлар бар ма? Лениншіл жасқа келген кездегі сол кездегі қазақтың Сентур Минетайын деген үлкен жазушы журналисінің жолдамасы ғана ма? Жоқ, өзі спортқа бұрыннан да бүйрек бұрып тұрушы ма еді? Қалай келдіңіз осыған? Білесің ғой, біз өзі Балықшы ауылымыз, Балқаш көлінің бергі осы оңтүстікке келіп, лектіп, соғып жатқан толқындарының шетінде тұрғанбыз. Енді әке шешеміз өмір бойы балық аулаған адамдар, оқымаған. Сондықтан да бала күнімде спортшы боламын деп қатырған іштемем жоқ. Мектеп бітіруге бір жыл қалғанда ауылға Балқаш деген қаладан орыс тілінен беретін Сәкен Торшин деген мұғалым келді. Қаладан келген адамның аты белгілі ғой, спортты бәрін біледі жаңағы кісі. Оның үстінде де таяуда ғана Отанаман Жантеміріп деген ағамыз училище дейді ғой ол кезде, мұғалімдер училищесін бітірікпеген қаладан. Сол жерде ол кісі штанга көтеріпті. Соны ұмытпай келген бетте бізді сол тас көтеруге, темір көтеруге салды. Оның бәрі бірақ әлі менің болашақ жолдамамды берген жоқ. Оқу бітті, осындай үстел басында міне әкеміз бен шешеміз, ағаларымыз, еңгелеріміз жиналып, ал оқу бітірдің құтты болсын, қайда барасың? Оқуға барам, Алматыға барам. Е, жақсы. Астана. Жолың болсын Астана, е. Ескі май қалыпсың ау, қартая. Кәрі шалдай бір жаныңа жантая. Қазгүдің журналистика факультетіне кеп тапсырдым құжаттарымды. Өзім бұрында ауылда Қазақстан пионеріне, Леншіл жасқа бір 10 жолдан тұратын хабар жазып тұратынмын. Бар екен ғой. Бар, бірақ шығып қатырған жоқ, бірақ жазып тұратынмын. Өте наша тапсырдым. Үш емтихан тапсырдым, үшеуінен де үш алдым. Сөйтіп тұрғанда армиям көмектесті ғой. Ол кезде 2 жыл қызмет істесең, немесе армияға барсаң, ылғи 5-тің алдына түсіп кетесің. Солардың ең соңғысы болып іліндім, менен кейін ылғи 5 алған мектептен келгендер іліне бастады. Сөйтіп оқуға түсіп кеттім. КазГУ-ды қызыл дипломға бітіріп шықтым. Тарихым сол. Жоқ, спортқа қалай келдің сұрақ? Спортқа келе жатып бәрі кіріспе. Спортқа бар ба мен? Сол күнде кітапханадан шықпаймын. Оқимын, қалада телевизор бар, спортты көреміз. Мына орталық стадионда ол кезде Буревестник деген Алматының волейбол командасының нағыз шарықтап тұрған кезі. Қайраттың Пахтакормен тура осы бірін-бірі
өлім шығып сабайтын кезде не сен қаласың, не мен қалам деп. Сол екеуінен қалмаймыз. Сөйтіп махаббат оянды жүректе. Сөйтіп жүрген кезде Адық деген қыздар командасының Алматыда волейболшы. Волейболшы. Мақты болып тұрған кезде оның да. Білемін мен жақсы. Оған Риганың ТТТ деген командасында Ульяна Семенова деген қысырдағы ең үлкен әйел. Ең биік. Ең биік ұзын бойлы әйел ойнады. Сон бір күні редакцияларға барып тұрамыз, ең болмаса қызықтап. Ленсіл жастың Жарылқап Бейсенбаев болу керек. Маған сол Ульяна Семеновамен интервью жасап кеште. Сұхбат жасап келді. Тағы бір тапсырмалар берді, солар жақсы орындадым ғой деп ойлаймын. Кейіннен мына біздің Медеудің нағыз мұзының осы конькидің жүзі тұрмайтын тайғақ кезі, нағыз рекордтардың бәрі Медеуде жасалады. Барлығы келіп жатыр. Сол жерден екі-үш репортаж жүргіздім. Сөздің қысқасы осының бәрін көрген болу керек. 5-ші курстан кейін Ленсіл жастың бас редакторы Сейдахмет Бердіқұловаға біздің ұлттық университет қой осы күні, ол кезде мемлекеттік университет дейміз, Сергей Миронович Киров атындағы. Соған қатшы беріп қойыпты. Биылғы бітіретін балалардан бізге Жүнісбаев Несіп пен Ерғали Сағатыпты біздің редакцияға бөлуіңізді сұраймыз деп. Ондай да болады екен. 9 қаңтар күні Ерғали Сағатып екеуміз бір бұйрықпен Ленсіл жас газетіне қызметкер болып алындық. Студент болып жүріп. Студент болып жүріп. Спортқа келуімнің себебі де, жолы да, мүмкіндігі де, барлығы да осы. Білесіз бе, өткен күн кеше тарих, келер күн ертең сыр, ал бүгінгі күн сый, қорқытады. Бүгінгі біздің жас әріптестеріміздің, әсіресе спорт журналистикасындағы, Нағардагер журналист ретінде, біздің спорт шолушыларымыздың, ол телевидение болсын, ол баспасөз болсын, бәрібір жазу, сөйлеу мәдениетінің өсуіне не керек деп ойлайды? Не саған? Спорттың тілі, әсіресе телевидениенің репортаж жүргізетін, миллион адам көреді ғой. Сондық менің қарнымды ашырады. Менің осы бір 3 жылдың ішінде жазған дүнием 10 том кітап болды қазір. Солардың қателіктерін іздеймін деп. Қателік іздеген бір барда оны жөндеудің жолын іздеу жоқ па? Жоқ, бар ғой. Енді мен соны бүгінгі ғалымдар жазған сөздіктерге сүйеніп отырып, терминдерге сүйеніп отырып, термин ком қабылдаған нелерге сүйеніп отырып, сөйтіп барып дәлелдейім ғой, айналайын-ау бұлай болмайды ғой. Ал біздің журналистердің тілдері көшеде кіммен қалай сөйлеседі, көшенің тілінің бәрі шұбар. Спорт журналистикасы да, журналистикасы жалпы қазақтың соған келді ма? Өн соған келді. Біз 2 жыл бұрын жолыққанда да қойған бір сұрақты қайта қойғым келіп отыр осы жерде. Жалпы қазақ өзгерді ма? Мен ауылдың қазақ едім. Мен ауылда көрген қазақ қалада мүлдем жоқ. Қазақтың келбетін қаламен өлшейміз. Ал қаламен өлшеген кезде бұрынғы қазақ мүлдем жоқ. Қалың орыстың ортасында отырған шешеннің отбасында шешен тілі жоғалған жоқ қой. Бізде ұйғырдың тілі жоғалған жоқ қой. Қазақтың өзі күнәлі секілді көрінеді маған. Менің ойымша қазақ тілінің қажеттілігінде мәселе. Қажетсіз болып тұр. Біз соған келе жатқан жоқпыз ба? Егер дүкендерден нанды қазақ тілінде сұрамасаң бермейтін болса, сол ұлттың өкілі соны үйренер еді. Бірақ бұл зорлық болады. Ал өзі біліп тұру керек. Мынау нан екен. Мен не айтып отырмын? Тәтен нан беріші деп сұрау керек екен. Ал бізде ол жоқ деп отырмын мен. Қарай кеттік. Екеуміз екі түрлі ойлауымыз заңдылық шығар. Мүмкін. Бізді қолдайтын менен қолдамайтындар өздері ажыратып алсын, бірақ осындай проблема бар екеніне елді тағы да бір назарын аударып деп есептейік. Солай істейік. Иә. Yeah.
Сондықтан сондай назар барына алғашқы алтын қойдым. Бұл менің билігімдегі шаруа, жақтырмасыз, жақтырмасыздар. Осында мұндай мәселе. Спорт журналист ретінде қанша олимпиадаға? 10 олимпиадаға бар? Үлкендердің арасындағы 10 олимпиадаға, жастардың арасындағы 1 олимпиада, 11 олимпиада көрдім. Спорт журналисі ретінде 11 олимпиадаға қатыстым. 11 олимпиада көрдіңіз. Бұл енді мен жаңылыспасам, Қазақстанда бұл үлкен жаңалық. Бізде Несіп Жүнісбайұлынан басқа 11 олимпиадаға барған журналист, спорт журналисі жоқ. Олимпиадаға жол ашқан журналистикадағы жолы болғанның себебін немен қызығушылықтан ба, ұстаздан ба, бірдеңе болды ғой. Олимпиадаға барудың өзі қалай басталып еді? Кім себепкер болды, не себепкер болды? Мен жүрген жерімде өзімнің ұлы ұстазым Сейдахмет Бердіқұловты айтпай еш уақытта сөз сөйлей алмаймын. Менің бірім Сүйінбай деген секілді. Ең алғаш спорт журналист ретінде емес, совет туристерінің мүшесі ретінде әлемдік футбол чемпионатына, 2-1 футбол чемпионатын көріп қайтқан Сейдахмет Бердіқұлов болатын. 66 жылы Англиядағы, 70 жылы Мексикадағы. Ал ресми спорт журналисті ретінде тіркеліп, 5-1 әлем футбол чемпионатын көрген мен. Ал сол Сейдахмет ағамыз 80 жылы Мәскеуде өткен олимпиадада менің енді спорт бөлімінде әбден белден қазып отырып, көрініп, сенуге болатындай, сенім қатын алатындай дәрежеге жеткен кезегім болу керек, ол кісі айтты. Несіп 80 жылғы олимпиадаға сен де бірге жүр деді маған. Мықтылардың баратын жерін апарды, мықты жарыстарға апарды, екеміз Мәскеуден бастап бірігіп репортаж жаза бастадық. Кейіннен ол репортаждарымыз бірігіп жазған 84 жылдың теңдессіз 16 күні деген кітапқа ұласты. 45 жыл. Ілиястар, Сәкендер 45 жыл ғұмыр кешті. Мұқағалилар. 45 жыл бір адамның ғұмыры. Сол 45 жыл әлемдік деңгейдегі спорт сайыстарын сараптап жүріп, Несіп Жүнісбай, бүгін салыстыра ала ма, салыстырғанда шығар. Сол кездегі 45 жыл бұрын алғашқы көрген қазақ спортының деңгейі мен бүгінгі қазақ спортының деңгейінің арасалмағы қандай? Әрине, заман өзгеріп келе жатыр, өсіп келе жатыр, өркендеп келе жатыр. Соған байланысты спорт та солай өркендейді. Неге десеңіз? Өстік деген айтып отырсыз? Өстік, өскенде қандай. Өйткені спортты өсіретін, спорттық құрал жабдық, спорттық кешен, спортты білетін бапкерлер. Спортты өсіретін, спорттық құрал жабдық, спорттық кешен, спортты білетін бапкерлер. Елбасының, біздің парламенттің, үкіметтің арқасында Алматыда, Астанада қандай спорт сарайлары салынды? Облыс орталықтарында да. Облыс орталықтарында да. Біз ондай болады деп ойлаған емес. Жаңағы мен айтып отырмын ғой, 75 жылы оқуға түсіп жүргенде Буревестниктің ойынына баратын біз дедім. Осы орталық стадионның жанында олардың кішкентай ғана кешені бар болатын. Иә. Шаңы бұрқырап жататын волейбол ойнаған кезде. Анандай керемет спорт сарайы жоқ болатын. Қазақ атын шығаратын спорттың түрлері қане деген кезде айсаушақпен ғана санайтын спорт түрлері айтылады бізде. Олимпиада чемпионы болған қай спорт дейсің, штанға айтады шығармыз, боксты айтады шығармыз, күресті айтуымыз ықтимал деген секілді. Қалай ойлайтынез, жақсы спортшы тәрбие алмай отырмыз ба басқа салаларда? Оған әлі өтіміз жетпей отыр ма? Жоқ, бізде олимптерді бағындыратын қауқар жоқ па? Жаһандық биіктен қарағанда Несіптің ойынша, қазір әлгі маңыздың маңызы деген секілді, қай спорт түріне маңыз беру керек деп ойлайды. Кеңес одағының құрамында болды, талай чемпиондарымыз болды, Колесовтан бастап, Рязанцевтан бастап,
Назаренкадан бастап, Быковтан бастап, көп. Ал біз өзіміз олимпиадаға алғаш шешініп кірісіп бара бастағалы, бұл 92 жылы ортақ олимпиада болды да, 94-тен бастап Қазақстан қысқа олимпиададан бастады, жеке мемлекет болып қатыса бастады. Сол жылы Смирновтың чемпион болғанын білеміз. Содан сөздің қысқасы, біз жазғы олимпиадаға келейік енді, қыс жағынан қатырмаймыз. Қатырған жоқпыз. Смирнов кеткеннен кейін бізде әлі бірде чемпион жоқ. Чемпион жоқ. Ал жазғы спорт түрлерінен чемпион пайда болды. Бірінші олимпиададан бастап, ол бокстан, күрестен, зілтемір көтеруден. Осы үшеуінің чемпион болуы біздің көзімізді байлап тастады. Қазақ спортын дамыту мекемелердің, оның басшыларының, тағы біреулердің. Алтын шыққан жерді белден қазы дейді ғой енді. Біз соның бәрін сөз жерден қаза береміз дедік та, біз бір жақты кеттік. Ақшанды сонда төктік, ықыласты да сонда аудардық, адамдарды да сөз жерден іздедік. Басқа жерден іздемедік. Сөйтіп, басқа спорттың көп түрінен біз мақұрым қалдық, қазақша айтқанда. Соның арқасында бізде бүкіл жазғы олимпиаданың бәрінде бокстан чемпион бар, олимпиада чемпионы бар. Ұмытпасам, 15-ші жылы болу керек. Бүгінде мына олимпиада комитетін, ұлттық олимпиада комитетін басқарып отырған Тимур Құлбаев мақала жариялады. Біз бір жақты кетіп атырмыз. Тек қана күреске, бокске, зілтемір көтеруге ақшаның бәрін бөлеміз. Сосын футболға бүкіл облыстың әкімдігі арқылы ақшаны төгеміз, оның бәрі босқа ағып жатыр. Біз басқа спорт түрлерінде дамытуымыз керек деген секілді үлкен ой тастады. Ал ол ойдың алдында мен осыны жазамын деп күйіп қағам. Ұмытпасаң 4-ші жылы. Білім. Ал 8-ші жылы олимпиадада мен бір тәл осы қателесіп жүргеніміздің үлкен бір дәлелін көріп таң қалдым. Қанат Ислам деген боксшы бар. Қытайда туып, Қытайда өсіп, Қытайда тәрбиеленіп, кейіннен өзімізге келді. Қытайда көрініп, олимпиадада 3-ші орын алды, бізге келді. Соның қамқоршы ағаларының бірі бар екен, дзюдодан тренер екен. Сол кісімен әңгімелесудің реті келіп қалды олимпиада кезінде. Оның мен бекер айтып отқан жоқпын. Сұмдық жаңағы кісінің сөзі. Соның сөзін қысқасы айтты. Сіздер Қазақ мемлекетінің спорттағы қателіктері тек қана бокске, зілтемір көтеруге, күреске ғана мән беретті, ақшаның бәрін соған беретті, бәрін содан күтіп, көздері бақырайатты отырады, деді. Өзі Қытайда тұрады, Қытайдың бапкері, таза қазақ, патриот, нағыз. Сосын Қытайды қараңыз, деді. Қытайдың суға секірушілері, бір рет шолып кете қалады да суға. Бір алтын медаль алады. Тэквондо. Карате. Жақсылап бір тебеді да алтын медаль алады. Соларды сіздер неге дамытпайсыздар? Садақ қайда? Қазақтың барлық киносында, барлық әдебиетінде, бала батырлар жанында баяғы зырылдаған садақтың оғы айшылық жерден барып кеудесіне қадалып жатушы еді ғой жаулардың. Сол атқан батырлардың тұқымдары қайда? Неге соны мен шұғылданбайды тағы? Жаңа күрес бокске қоса. Сонда жаңаның сөзі әлі мен ұмытпайтым. Қытайдың қыздарын қараңызшы, ұлдарын қараңызшы. Неге ол 56 алтын медаль алады? Өйткені жаңағындай ұсақ түйек спорт түрлерінің бәрінен кереметтей шұғылданады деді. Біз соған қазір қайта келе жатырмыз. Бүгінде 18 миллион адамның ішінен шын мәнінде әртүрлі спорт түрімен шұғылдануға болатындығын біздің кейбір чемпиондарымыз дәлелдеді. Қалай болғанда да
бұл саланы ретке келтірудің дүр жолы біреу ақ. Ол ғылыми көзқарас, ғылыми айналымға түсіру. Әрине. Ғылыми институт деп ашылу керек. Мысалы, Олимпиаданың 23 дүркін чемпионы Майкл Пелпс деген жүзгіш. Бірақ адам Қазақстан мемлекет болып 30 жылда 23 алтын медаль алған жоқ әлі. Сол Пелпсті. Мына теңге үшін. Рас болса. Америкада 4 бірдей ғылыми зерттеу институты бар екен Пелпстің мүмкіндігін зерттейтін. Ғажап. Мінекей. Бүгінгі сөздің төресі осы болу оқтайын бал. Қалай болғанда да ғылыми айналымға түсіп оған басқаша мән беріліп, маңыз берілмейінше, біз бәлендей жетістікке жететінге сенбейтіндігімді. Ал бізде әлі күнге дейін спортты зерттейтін бірде бір ғылыми зерттеу институты жоқ. Бізде әлі күнге дейін спортты зерттейтін бірде бір ғылыми зерттеу институты жоқ. Үлкен спортта біздегі қазіргі жаңа өзіміз айтып отырған насихатты аз көп демей қояйық бар. Ал еліміздегі бұқаралық спорт деген бір шаруа біз дене тәрбиесі деп жедік қой. Осы соңғы жылдары тәуелсіздік алғаннан кейін мүлдем қаперден түсіп қалған секілді көрінеді маған. Мен теріс айтып отырған жоқ қой, иә. Осыған не істеу керек? Шынтуайтына келгенде бұқаралық спортты дамыту бұл еліміздің қауіпсіздігі менен елдің денінің саулығы деген ұғым бар екендігін анық сезінетін жастамыз ғой екеміз. Әрине, ол кеңес одағынан бастап біз солай тәрбиелендік. Солай тәрбиелендік. Бірақ ол тегін емес болатын. Егер біз көптеп жаңағы бұқаралық спорт деген көпшіліктің арасындағы спорт қой, тарату. Көпті тарататын болсақ, көптің ішінен міндетті түрде төбесі биік, бойы биік біреу шығады ғой. Сондықтан да осыны өте жақсы білімпаздықпен қойып отырсаң, әттең мына асықтардың қожасы мен емес, әйтсе бір алшы қойып жіберер едім. Қоюға болады саған. Өйткені мені. Ол жерге емес бірақ. Ойбай. Міне, саған алшы. Неге дейсің ғой? Егер мен бұған ешқандай қатысым жоқ болса, мен алшыны қоймас едім. Дұрыс. Кейінгі кезде жасыратын жоқ, 2016 жылдан бастап біздің үлкен спортты дамыту мүмкіндігі қаржысымен қосып ұлттық олимпиадалық комитетіне берілді. Бізде аты Абылайдай министрлік бар. Ал мәдениет және спорт министрлігі. Министрлігі дегенді мен басып айтып отырмын. Иә. Егер бізде спорт министрлігі болатын болса, спорт министрлігінде біз үлкен спортты дамытумен айналыспайтын болсақ, ол министрлік не бітіру керек? Соның ішінен бұқаралық спортты дамытатын деген комитет ашу керек. Үлкен комитет дегенің бұрын өзі жеке министрлік секілді болған. Министрлік секілді болған. Өйткені оның бізге қажеттігі шаштан асады. Былай жаңағы өзің айтып отырған адамдардың денсаулығы, мемлекетіміздің қауіпсіздігі, тағы басқа ауылдарға бару, бұқаралық спорт деген бұқараның арасына кіру деген сөз. Соларды қозғау деген сөз. Соларға мүмкіндік жасау, мүмкіндік жасап беру деген сөз. Соларды алдыға сүйреу деген сөз. Бір атаның балалары футбол ойнайды деген жоба құрдым. Бұл жоба шынын айтқанда әлемнің бірде бір мемлекетінде жоқ, бізде ғана бар. Ол деген не? Бір атаның балалары болу керек. Сонау атадан бастап немере шөбереге дейін, шөпшекке дейін бір командада ойнай алады. Мұның идеясы өте жоғары, мен жасырмаймын. Өйткені бұл бір ұрпақтың арасында достыққа баулиды. Бұл бірін-бір жақындастырады. Отбасында спортты, футболды кеңінен насихаттайды. Мен әлі де айтамын, біздің министрліктің жанынан бұқаралық спортты дамытатын комитет құру керек. Біздің министрліктің жанынан бұқаралық спортты дамытатын комитет құру керек. Өз алдына бөлек, өз қаржысымен, өз бюджетімен, енді шетелдің тілімен айтқанда. Мен оған да бір алшы қойдым. Тәуелсіздік алған жылы
Несіп, не саған? Ұлттық тоғызқұмалақ федерациясын құрды. Дұрыс па? Мен құрған жоқпын. Оның тәуелсіз Қазақстанның тоғызқұмалақ федерациясының тұңғыш президенті болып сайландым. Сіздің ше, шахматпен осы тоғызқұмалақ спорт па? Жоғалды интеллектуалдық ойын ба? Бүгінде мына дүниенің кереметтей дамығандығының арқасында әлемде интеллектуалдық ақыл ой парасат ойындарының фестивалі өтеді әлемдік. Бәрекелді. Оның ішінде тоғызқұмалақты кіргізіп қойды қазір. Соның арқасында тоғызқұмалақты Америкада ойнайды. Компьютермен. Австралияда ойнайды. Қытайда ойнайды, тағы басқа да. Енді шахматта бар оның ішінде. Одан басқа. Шахматта бар. Бар. Одан басқа го деген ойын бар, манкала деген ойын бар, вейтсі деген ойын бар. Әлемдегі көп адам ойнай бастаған ақыл ой ойындарын соған біріктірген. Сонда жауабы тұр. Жарайды, бірақ сөйте тұрған міне жаңағы жарыстар өтеді екен, дайындықта жүріп жатыр екен, бірақ жаппай 4000 жылдық тарихы бар тоғызқұмалақтың елімізге таралмауының себебі неде? Мен осыны білмей қойып отырған жоқпын. Жаңа кітабым орадайын. Соның ішінде Қаратаудың маңындағы үлкен таулардың біреуінен табылған тасқа қашалып жасалған тоғызқұмалақтың тақтасының суреті тұр. Ал керек болса. Ол тоғызқұмалақтың тақтасы бұдан 3500 жыл бұрын қашалып жасалған деп ғалымдар шешім шығарды. Сонда сол кезде бұл болған. Яғни тоғызқұмалақ тек қана қазақтың ойыны емес. Мәселе осында болып тұр. Мәселе осында. Бұл көшпенді мал айдаған халықтардың ортақ ойыны. Бұл алғашқы кезде ойын болмаған, бұл шын болған. Кейіннен ойын қайналған. Мысалы, көршілес қырғыз мемлекеті шалдары 70-ші жылдары бізбен тоғызқұмалақ ойнағанда сол қолымен ойнайтын бізбен. Қазақша айтқанда. Сол қолымен. Біз жазып ойнаймыз шахмат сияқты. А2, А4 деп. Олар жазу дегенді білмейді, нөмірін де білмейді. Бірақ ойнайды. Сол қолымен ойнайды бізбен. Бізден көшілгер деген сөзді сол қол деп отырсың? Иә, бізден көшілгер. Сол шалдардың бәрі кетіп қалды бірақ. Қырғыздың бір шалының айтқан сөзі бар еді. Өмір қосмақ ұнып қой деймін. Қарқ бірнеше дүркін чемпионы. Қазақтар сендер түптің түбінде тоғызқұмалақтан бізден озасыңдар деді. Ту! Өйткені сендер жазып ойнайсыңдар деді. Бізде сол әлі күнге дейін бірнеше әдебиет болып қалды. Тағы да ойысып отыр. Сендер ғылымға айланып бара жатсыңдар дейді. Міне, дұрыс айтасыз. Бұл тоғызқұмалақтың кереметтігі кезінде шын мәнінде қойдың құмалағы. Мал санауға керек болған болу керек. Қорадағы. Енді оқу жоқ қой ол кезде. Ал өрісте мал жетеді, Құдайға шүкір, бүгінгідей емес. Сол кезде мүмкін санау керек болады. Бір қойды қораға кіргізген сайын бір құмалақты аяққа тастап отырады. Иә, иә, иә. Сондай замандардан өткен болу керек. Несіге өнер киесі туралы айтшы. Сейд Ахмет Бердіқұловтың қолынан жолдама алып кеткен болатынмын, дедім ғой. Сол жолдамаға мен ғұмырымның соңына дейін адал болдым. Міне. Адалдық деген бүгін менің ойымша қолға түсе бермейтін дефицит. Мен кетпедім содан. А бірақ өнер мен үшін әлде қайда спорттан биік тұрды. Мен өзім өнердің саласын зерттейтін адам болам ба деп те ойлаған. Театрдың бірде бір спектаклінен қалмайтынмын. Әнуар Бек ағаларды, Асаналы ағаларды, жаңа Қадиша Бөкеева апамызды, Фариза апамызды. Мен барлық рөлдерін білетінмін. Театр туралы мен көп жаздым кезінде. Көп жаздым. Ал ән тыңдамайтын күндерім менің сирек. Қазір менің спорттан қолым босай бастады. Өнерге... Ол бастағы өзімнің алғы мақсат мұраттарым арнауым жақтайым ал. Арнауып жүрмін. Арнап жүрмін. Егер аманшылық болса, менің бір 5 томдық жинағым шығуға тиіс. Менің өнер туралы жазғандарымның ең жақсылары соның ішінде. Өйткені ол менің жүрек қалауым еді. Ал
спорт журналистикасы ол менің жолдамам болды. Оған ешкім мені айыпқа бұйыра қоймас. Бірақ оған ат үстіміз. Бүкіл ғұмырымды арнадым. 45 жыл мен шынында да спорт журналистикасында жүрген екен. Мен саған үлкен рахмет айтып отырып, бұдан кейінгі ғұмырыңызда да асығыңыздың тек қана алшыдан түсуіне тілектестігімізді білдіріп, хабарымды аяқтайын деп отырмын. Рахмет. Сол ғұмырымызды қысқа қылмасын дейік. Рахмет. Екеніміздің де. Нұр тілеумен болдыңыз.